58 жастағы қала тұрғыны танысын пышақтаған. Бұл оқиға туралы 102 арнасына түнгі сағат 2:30 шамасында қалалық аурухананың дәрігерінен хабарлама түскен. Облыстық полиция департаментінің дерегінше күдікті танысымен бірге ішімдік ішкен, кейін араларында келіспеушілік болып, соңы төбелеске ұласқан. Сөйтіп 58 жастағы тұрғын танысына бірнеше мәрте пышақ салған. Қазір аталған дерек бойынша денсаулыққа қасақана зиян келтіру бабымен іс қозғалып, сотқа дейінгі тергеу басталды. Күдікті уақытша ұстау абақтысына қамауға алынған.